Армысыздар, қойнауы құтқа, жусаны жырға бөленген сыр жұрты. Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде жанға жылулық сыйлайтын қайырлы күн Қызылорда ақпаратты танымдық бағдарламасы және мен Әсия Нұрлыбаева. Есендікте саулықта жұмыс аптасының дөп ортасына да келіп жеттік. Әр жаңа күн тағдырдың теңдессіз сыйы. Оның қандай болатыны, қалай өтетіні өзіңіздің ерік-жігеріңізге байланысты. Ендеше бүгінгі күн тындырымды да тыңғылықты істердің бастауы болғай. Алда ұсынар әуезден тек сіздер үшін арнадан ауыспаңыздар. Сен шоққа, балдырма жандырма тек отқа. Келші жаным тоқта, қасымда қаласың сен тоқта. Аласың саласың сен шоққа, балдырма жандырма тек отқа. Келші жаным. Smile, if you wanna be a mine. Көздерің әдемі көріктің қандай. Жанары жалғандай, жүріктің қалғандай. Қалдыма шырмалып жай, жай. No need to hide. Қағады таңдай барамын насық боп өзіңе ғашық боп қалдым ол мен сүйіп махаббат әлемі сондай тоқта қасымда қаласың сен тоқта аласың саласың сен шоққа балдырма жаныма тек отқа келші жаным тоқта қасымда қаласың сен тоқта аласың саласың сен шоққа балдырма жаныма тек отқа келші жаным сүрімін өмірді жан why you're so beautiful tonight I love your smile тағдырым байланды көңілім жайланды таптым ай сай жанды махаббат әлемі сондай ай қасымда қаласың сен тоқта аласың саласың сен шоққа толдырма жаныма тек отқа келші жаным тоқта қасымда қаласың сен тоқта аласың саласың сен шоққа Әсем ән тыңдап арнамызға жаңадан қосылған көрерменге орта толсын дейміз, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Көрермен, сіз сөз жұмбақ шешуге қалайсыз. Ұзақ сапарға аттанғанда, не санамыз тыныштықты қалағанда сөз жұмбақ шешкенді жөн санаймыз. Адамның зейіні мен танымын арттырып, ойлау қабілетін қалыптастыратын бұл сөз жұмбақ ұғымы алғаш рет 1913 жылы қолданысқа енген. Нью-Йорктық журналист Артур Уин атты ағылшын азаматы құрастырған сканвордтың есте сақтау қабілетін арттыратыны да мәлім болды. Экранға зер салыңыз. 21-ші желтоқсан алғашқы газеттік сөз жұмбақтың туған күні саналады, және бұл дата Гиннестің рекордтар кітабына енгізілді. Бірақ әлемде алғашқы сөз жұмбақтың пайда болуы Оңтүстік Африка Республикасына тиесілі. Деректерге сүйенсек, алғашқы сөз жұмбақ 20-ші ғасырдың басында пайда болды деген мәліметтерде бар.
Бүгінде сөз жұмбақтың 24-ке жоқ түрі кездесет, ал Жапон және Скандинавиялық сөз жұмбақ танымалдылығы жағынан алдыңғы қатарда. Сканворд шешуді әуес қылған адамның есе сақтау қабілеті жоғары болады. Түрлі сұрақтарға жауап беру барысында біліміңізді жетілдіріп, ізденіске түсесіз. Сөздіктер мен энциклопедиялар таным көкжиегіңізді кеңейтеді. Егер жұмысқа белсенділігіңіз төмендеп, еңбек өніміңіз азайса, 15 минут уақытты сөз жұмбақ шешуге арнаңыз. Ойыңыз бөлініп, миыңыз жаттығады. Сондай-ақ мұның мектеп жасындағы балаларға да берері көп. Оқушының қызығушылығын арттырып, зейінін қалыптастырады. Психологтардың зерттеуінше математикаға қабілеті бар оқушылар сөз жұмбақта жылдам шығарады екен. Иә, баланың зейінін ашып, таным көкжиегін кеңейтетін мұндай сканвордтардың пайдасы орасан. Бала өмірге келгеннен кейін жан-жақты мүмкіндік жасап, саналы тәлім беру бір басқа, ал жарық дүниеге дені сау ұрпақ әкелудің жөні бөлек. Жаңа туған шақалаққа мемлекет шама шарқынша әлеуметтік төлем тағайындап, бір жасқа дейін жәрдемақы төлейді. Бір ғана түсі халыққа қызмет көрсету орталығына құжаттарыңызды өткізіп, заңды рәсімдеуіңіз шарт. Ол үшін қайда жүгініп, қалай әзірлік жасайды? Толығырақ материалға зер салыңыз. Өмірге келген әр сәби туылғаны үшін мемлекеттен әлеуметтік көмек пен бір жасқа толғанша жәрдемақы алуына толық құқылы. Анасы қызметте болсын, не болмасын, заңда солай делінген. Жәрдемақы тағайындау үшін құжаттарды қабылдау халыққа қызмет көрсету орталығының мамандарына жүктелген міндет. Босанысымен орталыққа жүгірмей, араға 3-4 ай салып барып құжаттарыңызды өткізсеңіз де, еш қам жемеңіз. Сол аралыққа есептелген жәрдемақы шотыңызға келесі айдың сомасымен қосылып түседі. Баланың жәрдемақысы, баланың туылған күнінен бастап есептеліп, ол 3 айдан кейін тапсырсын, 4 айдан кейін тапсырсын, барлық қосылып түседі. Және де 4-ші баласы босанғандарға қосымша тағы да көп балалы отбасы деген жәрдемақы төленеді. Оны ЕГОВ порталы арқылы тапсыруға болады, және соңға келіп құжат тапсыруға болады, және 14-14-тен SMS жауап беру арқылы тапсыруға болады. Жұмыс жасамайтын аналар үшін балаға төленетін жәрдемақы көлемі мынадай. Бір бала үшін 18317 теңге, екінші бала үшін 21656 теңге, үшінші бала үшін 24963 теңге, төрт немесе одан да көп бала үшін 28302 теңге. Ал тұрақты қызметі бар немесе бірнеше мекемеде жұмыс жасайтын аналар үшін жәрдемақы соңғы 24 айдағы табысы мен әлеуметтік аударымдарына байланысты есептеледі. Соңғы 2 жыл ішіндегі жалпы табысының көлемін 24 айға бөлу қажет. Содан кейін 0,4-ке көбейту және 10%-лық зейнетақы жарнасын алу қажет. Жұмыс істейтін әйел кісілерге ол да бала туған айдан бастап соңғы 24 айдың табысы есептеледі. Қанша мекемеде жұмыс жасады, қанша табысты аударымдар аударылды. Соған сәйкес ол кісілердің ай сайын алатын жәрдемақысы, әлеуметтік төлемі жоғары болады жұмыс істемейтіндерге қарағанда. Болашақ ана сәбиін мерзімінен бұрын ерте босанып қойса, декреттік төлем, әлеуметтік жәрдемақы мен бір дүркін әлеуметтік көмек те төленеді, бірақ өз мерзімінде аударылады. Ерте босанып қойғандар 22 мен 29 апта аралығында босанып қойғандарға деп есептеледі. Егер ол 22 аптаға дейін босанып қойса, оған емханасы больничный лист ашып бермейді. Президент жолдауына сай 1,5 жасқа дейін төленуі тиіс жәрдемақы 2023 жылдан бастап қана жүзеге асады. Жуырда облыс орталығында жас өнертапқыштардың дүбірлі додасы «Иннофест Қызылорда инновациялық фестивалі» өтті. Биыл екінші рет ұйымдастырылған байқауға 1700-ден астам жас өтініш білдірген. Контент-медиа, кино-видео және смарт-сити бағыты бойынша үш түрлі секцияда жобаларын қорғаған үздік жастарға қаржылай сыйақы табысталып, жоғары марапатқа ие болды. Дәл қазір төрімізге «Иннофест Қызылорда» фестивалінің үйлестірушісі Сәбит Ибадолла, ұйымдастырушысы Жандос Оразмаханов және контент-медиа секциясы бойынша бірінші орын иегері София Темірболат жайғасты. Тақырып аясында сіздерді толғандырған сауалдар болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Студиямызға қош келдіңіздер. Екі күнге созылған бұл дүбірлі дода жалпы қалай өтті? Енді биыл дәстүрлі түрде екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Қандай ерекшелігі болды жылдағыдан, Сәбит мырза? Жалпы «Иннофест» атауының өзі жалпы бұл фестивальдің форматы, бұл «Хагдей» форматынан алынған. Яғни біз 2017 жылы осы Қызылордада «Хагдей»
атаумен өткен болатын. Бұл атаумен өту үшін бұның лицензиялық атауына да ақша төлену керек. Сол себепті біз осы командамен ойластырып, неге осы Қызылорданың өзінде өзіндік атаумен өзінің фестиваль болмасқа деп осы InnoFest Қызылорда деп атап осы екінші рет осы InnoFest атауымен өткіздік. Бұл шараға, яғни бұндай шара жалпы Алматы, Астана, Шымкент қалаларында болған мегаполис қалаларда болатын. Соның өзінде ол жақта қатысушылардың саны 1200-1300 болған кезде біз мысалыға 2021 InnoFest-ті бірінші алғаш рет ұйымдастырғанда ойладық 500 адамдай қатысады деп. Сол кезге келіп, сол күні уже болатын кезде бүкіл тіркелген жаңа біздің сайт арқылы тіркелді, яғни Smart Қызыларда мобильді қосымшасы және осы сайттарымыз арқылы тіркелген кезде адам саны, тіркелушілер саны 1500-ге жоқ қатысушылар болды. Бұл үш есе біз ойлағаннан көп болды. Одан кейін енді биыл ұйымдастырып, осы сол енді 1500-ға жоқ болып қалады деп ойладық. Енді биыл одан да уже былтыр қатысқан балдардың әрі қарай ой өрістері өсіп, одан кейін қасына тағы да командаларын шақырып, мектептегі балдарды қосып алып келіп, қызығып, 1700-ге жоқ бала қатысты. Мына осының ішінде енді биылға былтырға қарағанда 4 бағыт болса, биыл 3 бағыт қалдық. Неге? Өйткені IT саласы мен Smart City саласы екеу бір бағытқа келетіндей болды. Сол себепті осы біріктіріп, бір жерде барлығын тыңдадық. Комиссия жюрилер, яғни сырт қаладан келді. Алматы, Астана, Шымкент қалаларынан келіп, өздері осы IT саласындағы мамандар, одан кейін кино-видео, сосын контент-медиа саласындағы осы біздің Қазақстанда жүрген әйгілі азаматтар, азаматшалар келіп, өздерінің сынақтарын, яғни балдарға мастер-класстарын өткізді. Және сонымен қоса жалғыз мастер-класс қана өткізіп қоймай, ол балдармен осы екі күн бойы жұмыс жасап, өздерінің сабақтарын беріп, яғни балдарға жол көрсетті. Балдардың көздері жанып, олармен де енді әйгілі адамдар болғаннан кейін олармен де суретке түсіп, өздерінің видеоларына қосып, контенттеріне қосып, парақшаларына салып жатыр. Оның өзі үлкен қуанарлық жағдай. Биылға ерекшелік айта кету керек, мына аудандық, ауылдық жастар, балдар келуі көп болды. Бұның өзі үлкен жетістік, яғни біз қаланың балдарын ғана алға қарай осындай үлкен фестивальдермен немесе жаңа технологиялармен көрсетіп қоймай, біз ауылдың балдарын да тартып, олардың да осындай ортада жүре алатыны, осындай жобаларды ұсына алатынын барлығын көрсеттік. Яғни ақпараттық насихат жұмыстары жоғары деңгейде ұйымдастырылды ғой, иә? Бұл болатын күнге дейін бір апта бойы аудандарға шығып, ұйымдастырушылар барып, сол әр күн арнап сол аудандарға барылып, жаңағы осы InnoFest-тің не екенін және қай бағытта жоспарлау болады, қандай жұмыстар әкелуге болады, соның барлығын толыққанды түсіндіріп келді. Соның арқасында осы аудандардан да келген балалар саны көп болды. Тамаша, енді жобаның бұл ұтымды түсі, өзіңіз әлгінде айтып кеткендей, шараға арнайы шақырылған спикерлерден, яғни танымал тұлғалардан дәріс алып қана қоймай, сонымен бірге ол алған сабақ бойынша нәтижені жүзеге асыруға мүмкіндік берілді. Енді сол жемісті нәтижелері бүгінгі күні үлкен жобаға айналып отыр. Енді 1700-ден астам жас қатысты деп отырсыз. Жалпы басым бөлігі қай бағыт бойынша қатысты? Жалпы негізі мынау Smart City жаңа біздің айтқан IT саласында, және одан кейін кино-видео, үшінші контент-медиаға. Яғни IT саласында, Smart City бағытында 700-ден астам болса, кино-видеода 600-ге жоқ, қалғанның барлығы сол контент-медиада болды. Осы тұрғыда жалпы енді балдар өздерінің, кейбір балдар бірінші рет қатысып жатты, кейбірлері екінші рет қатысып жатыр. Уже балдардың өскен деңгейін сол жерден көріп отырдық біз комиссия ретінде. Сол жерде қарап жүрдік, былтыр қатысқан ауылдың балдары уже жобалары жоғарылаған, пісіріп, жақсылап алып келген. Соған біз де қуанып отырмыз. Жалпы енді биылғы ерекшеліктің өзі сосын опай, яғни бірінші орын алғанға, мысалға ақшалай қаржылай тұрғыда шамалы жоғарырақ болды. Былтыр бірінші орынға 300 000 болса, биыл 500 000 болды. Осының арқасында
енді балдар әрқарай сол ынтасы да жоғары болды. Одан бөлек университет, Қорқыт Ата университетінің гранттары болды. Болашақ университетінің және Ақмешіт институтының гранты болды. Яғни жеңімпаздарға. Жеңімпаздарға және сол жердегі өз университеттердің мүшелері болды. Сол жобалардың ішінде қай жоба ұнады, сол балдардың, яғни 10-11 класстың балдарына өздерінің гранттарын ұсынған болатын. Соның аясында Қазалыдан мысалға екі бала осы Қорқыт Ата университетінің грантын алды. Мысалы Қазалыдан бір мектептен шығып тұр. Үшінші баласы ол Болашақ университеттен алды. Биыл Қазалыдан грант иегерлері көп болды. Қазалылықтар да белсенді қатысып тұр. Командасы мықты болды. Енді тағы бір қызығы жас ерекшелігі не шектеу болған жоқ, иә? Жас та, кәрі де қатысатын. Жалпы жас ерекшелігіне тоқталсақ, енді ең жастары жобаға қатысқан қанша жаста және ең үлкен жастағылар? Ең жас номинациясымен қатысушысымен 50 000 теңге сертификатын және Транстелеком компаниясының жаңағы бір пакет сыйлығы болды. Яғни ол 6 жастағы бала қатысушы болды. Дарын деген есімді ақылды зонт жасаған. Яғни қасында өзінің командасында екі оқушы бар. Солмен бірге бірлесіп. Енді соған номинация ретінде жаңағы 50 000 теңгелік сертификатпен және идеясын осындай жақсы енді балдарға арналған шынымен де керекті нәрсе. Алдағы уақытта ол жүзеге асуы мүмкін. Өйткені бұл жерде идея, жаңа идеяны беру, сол идеяны алдағы уақытта жаңа өзін прототипке айналдырып, яғни алдағы уақытта жүзеге асыру. Енді ортамызда осы жобаны ұйымдастырған Жандос Мырза да отыр. Өзіңіз де сөзге тарта отырайық. Жандос, жалпы бұл жоба жылдағыдан ерекше болып отыр ғой. Қатысушылар да көп, сондай-ақ ұйымдастыру деңгейі де өте жоғары болған. Енді өзіңіз жалпы ұйымдастыру деңгейіне тоқталыңызшы, жалпы қандай деңгейде өтті? Қатысушылардың пікірі, ықылас ілтипаты қалай болды? Енді бағана айтып отырмын ғой, 2 күндік шара деп. Бұл негізі 2 күндік шара емес. 2 күннің алдында біз деген мынау Арал ауданынан бастап Жаңақорғанға дейін 7 аудан, 2 қала барлығына тікелей кіріп шығып, сондағы жастармен кездесіп жоба туралы толық түсіндірген болатынбыз. Байқоңырдың өзіне де кіріп шықтық біз енді. Ол жақтағы жастарға қатысамыз деп, соның нәтижесінде де 1700-ге жуық қатысушы тіркеліп келді. Бұл жерде дегенде былтырғы негізгі ұйымдастырушылар Қызылорда қаласын емес адамдар тұғын. Яғни бас кезінде ұйымдастырған, Алматы қаласында бізге келіп ұйымдастырды. Биыл енді ұйымдастыру бізге бұйырды. Сондықтан да осы елдікі болсын жанашырлықпен екі есе жауапкершілікпен қарадық, өйткені былтырғы жылдан төмен планканы түсірмеуіміз керек деген мақсатта сол үшін де барлық ауданды аралап қатысып келдік, көріп келдік, түсіндіріп қайттық өз командамызбен. Соның нәтижесінде мына республикалық деңгейдегі спикерлердің де барлығын шақырдық. Оның ішінде атап айтқанда мысалы қазір біраз бас продакшн деген бар, мынау Қызықтаймыз, Сәке, Бажалар деген мықты-мықты жастарымыз танымал сериалдарды түсіріп жүрген соның директоры Ақылбек Досжанов деген ағамыз шақырдық. Одан қалды осы жастардың арасында ең танымалдыққа ие Азамат Тұрсынбай деген өзі актер, вайнер жігіт бір, оны да шақырған болатынбыз. Ол да жүрді балалармен тығыз қарым қатынас жасап. Сосын жастар көп біледі қазір Ақыл Батыл деген не бар, мобильді қосымша. Балалар андай интеллектуалды жарыс, соның негізін қалаған Айбулат Құлатай деген замандасымызды да шақырған болатынбыз. Үлкен мобилографтардың дәл қазір армиясын құрып жатқан дейді ғой енді, Асхат Шынәлі және Дара қорының өкілі Ержан деген жігіттерді шақырып, барлығын осы жерге Қызылордаға шақырдық. Сосын Ақсұлу Санғали деген өзіміздің жерлесіміз, бірақ қазіргі таңда осы халықаралық деңгейде, республикалық деңгейде үлкен мықты тележүргізуші бар. Сол кісіні де шақырып ұйымдастырған болатынбыз. Себебі өзіміздің жергілікті жерінде бағанағы мықты мамандар болды, әрқайсысы балдармен тығыз байланыс орнатты. Және де айтып өткендей, жүлде қоры былтырғы жүлде қоры 2 400 000 болса, биыл 3 000 000-ға сәл көтердік. Оның өзі балалардың қатысуына деген көптеген былай ынтасын одан сайын арттырды. Мана айтқандай 6 жастан 60 жасқа дейінгі қатысушылар жүрді. Кімде негізгі форматы идеядан прототипке дейін 24 сағат ішінде соны жасап шығу. Өтті жақсы, жоғары деңгейде өтті. Өтіп кеткеннен кейін де дәл қазір бізге енді ең қуантатыны Қазақстанда сотқымызға дамыл жоқ. Ағай кісі, шараның керемет өткендігінен бір бөлек сіздердің командаға қосылуға бола ма? Осындай жарыстарды ұйымдастырушыға болып сақта болады ма? Осы осындай біз қалай қалып қоймаймыз осындай деген сияқты нәрсені жастардың өзі бүйтіп айтып жүргеннің өзі біз үшін бір жетістік.
бізде өзіміздің бұл шаралар негізі мысалы енді Сәбит Мырзалармен бірге ұйымдастырып жүрдік қой, хакатонымыз бар, Печа Куча дейміз, Инафест дейміз, одан бөлек Қызылорда бизнес хаб, олардың барлығын негізгі ұйымдастырудағы мақсат бұл осы Қызылорда облысында өзіндік экожүйе қалыптастыру. Яғни айтишниктардың болмаса осындай кәсіп ашамын деушілердің өзінің экожүйесін қалыптастырсақ, онда біз осы облысымызды көтеруге бірден бір таптырмас орта болып саналады да. Сондықтан да осы әкімшілікпен бірлесіп талай жұмыстар жасап жатырық, нәтижесін де көріп жатырсыздар, жеңімпаздарымыз да шығып жатыр. Мысалы айтатын болсақ, қарындасымыздың өзі талай жарысқа қатысты. Мысалы қанша жарысқа қатысып шыңдалды. Біз кеше балдарға айтамыз, мына жарыстан ұта алмауыңыз мүмкін сіздің, бірақ сіз уже үйренесіз, пісесіз, келесі жолда сізде үлкен мүмкіндік туады деген сияқты. Тәжірибе жинақтайды ғой. Тәжірибе жинақтайды, үлкен ортаны көреді. Біз ауылдандарға да, ауылдарға да айтамыз, идея болмаса да келіңіз. Өйткені неге десеңіз, осы елді дамытам, облысты көркейтем деген жастардың ортасына түсесіз, яғни көзі жанып-тұрған ортаға түскен кезде сіз оның энергиясын аласыз. Ертең сіз үйіңізге қайтқанның өзінде де сіздің енді қандай мамандыққа барғыңыз келетіндігі, кім болғыңыз келетіндігі айқындала бастайды. Сондай өзі экожүйе, қазір чат, WhatsApp чатымыз бар, әр секция бойынша, әр аудан бойынша әлі тығыз талқылау. Одан да тағы бір енді әсері, мысалы кеше кино видео секциясындағы қатысқандарға біз компаниялар шығып жатыр. Сол қатысушыларды бізге жіберсеңіздер, бізде договор, біз келісіп жатқан отырайық, бізге рекламалар түсіріп берсін деген сияқты. Тамаша үлкен мүмкіндік, иә. Жобаларды алып кетуге, иә, жан-жақтан не қылды? Кеше келген компания Астанадан келген, мысалға біздің осы пандемияның кезінде ашық бағдар несі болды, мобильді қосымшасы. Сол компанияның өкілі, сол ашықтың, яғни қол ұйымдастырушысы, Пустовойтенко Виталий Васильевич деген кісі келді, жюриді. Сол кісі осы мысалға біздің 198-ші мектептен қателеспесем келген қатысушы қыз бар тұғын, соның жасаған мобильді қосымшасын өздеріне қарай шақырып, ол уже сонымен бірге жұмыс жасауға мамасын шақыртып, сол жерде сөйлесіп, барлығын уже сонда келіссөздер жүрді. Одан бөлек тағы да Евразиялық университет ғылыми жобаға қарай әрі қарай тартуға бір 2-3 баланы уже алып жатыр. Одан бөлек жаңағы Digital Transformation компаниясы ма, по-моему, солар да өздерінің несін білдіртіп жатыр. Одан кейін жаңа Қызылорда дизайн, бізде осы Қызылорда дизайн, яғни дизайн жасайтындар, соларда осы айтып отқан жаңа кино, видео, контент медиаға келген балдардың барлығына қызып, соларды да шақыртып отыр өздеріне. Осы орайда енді тағы бір сұрақ туындайды. Мәселен, өздеріңіз айтып отырсыздар ғой, демеуші ретінде өздеріне жұмысқа орналастыруға немесе жобасын әрі қарай жүзеге асыруына бұл үлкен мүмкіндік береді деп. Ал жеңіске жетпеген дегенмен де оның жобасы, бір жарқын жобалар, облысқа бір пайдасы тиетіндей жобаларға демеушілік ететін сондай демеушілер болды ма? Болды. Кәсіпкерлер. Компаниялар, әртүрлі компаниялар болды. Бұл жерде Транстелеком, одан кейін жаңағы Көркем Телеком. Көркем Телеком бұл біздің, яғни республика бойынша сергек камералар бар ғой. Сол сергек камераларын құрып жүрген компания, сол өздерінің продукциясына келді, то есть балдарға сыйлықтарын берді. Одан бөлек 10 шақты компания, в общем, біздің осы неге поддержка ретінде өздерінің сыйлықтарын табыстап, сол жерде балдарға ынталандыру ретінде және ақшалай да қосымша сыйлықтарын берді. Жаңа 50 мың теңге, 100 мың теңге, 50 мыңнан бір екі бала тағы қосымша алды одан бөлек. Осындай сияқты қосымша не болды? Және бұл енді әрине айта кету керек, бұл облыс әкімінің, яғни жастарға осы IT бағытын жақсы дамыту үшін сол кісінің қолдауымен осындай үлкен іс-шара өтіп жатыр. Жалпы бұл енді республикалық деңгейде Астана, Алматы, Шымкент қалаларынан да хабарласып, біз де қатыса аламыз ба деп жатыр. Енді олар шамалы мынау билет алу, келуі шамалы қиындау болған шығар, бірақ онлайн қатыссақ, алдағы уақытта егер жарыс келесі жылы болатын болып жатса, оны оған да біз келейік деп уже алдын ала сұрап жатқандар бар. Сол себепті бұл республикалық деңгейдегі жарыс деп айтуға болады. Бұл жарыстың негізгі мақсаты, қарап отырсаңыздар, дәл қазіргі таңда жеңімпаз анықтауда емес, бұл негізі болашаққа салған инвестиция деп айтуға болады. Өйткені мысалы 2017 жылы өткен хакдейде Евгений Демиденко деген жігіттер қатысты осы IT саласына. Одан кейін ол одан сайын дамып, қазір үлкен бір IT саласының жас мықты маманы болып жатыр. Кино видео саласында Азамат Тұрсынбай да сол 2017-те қатысқан болатын. Сол кезде келген спикерлермен байланысып, өзін дамытып, қазір таңда өзін қалыптастырған 1 миллионнан аса подписчик. IT саласында енді тәй-тәй басып келе жатқандардың қанат қағуына үлкен мүмкіндік береді. Бұл дәл қазір мысалы жеңімпаздар анықталады, ақшасын алады, жобасын жасауы мүмкін, бірақ одан да бөлек бір 3-4 жылдың ішінде ол
екесе, үш есе өзінің әсерін беруі мүмкін жобаларда, сондықтан да бұндай жобалардың кереметтілігі де сода. Орта табылады, бала өтеді, қай жаққа баруын көрді, мысалы қарап отырсаңыз да, көп деген жарыстар болған жағдайда, ол мысалы облыстық деңгейде болған өзінде қалалықтарға ғана қатысатын мүмкіндік болады көп жағдайда. Ал бұлда осы инновациялық іс-шараның бүкіл ауданда да аралатудағы мақсаты солардың бәрін шақырып көрсетіп сол кезде аудандағы, ауылдағы балада қаладағы деңгеймен бірдей болады. Осы нәтижесінде оларға өзін дамытып, енді қазір бағыт алады, дамуына жақсы бағыт алады. Оның нәтижесі 4-5 жылы жастарымыз ертең нәтижесі көрініп жатыр. Ал бұл шарды жыл сайын тұрақты түрде өткізсе, онда ол үздіксіз болады деп ойлаймын. Енді тақырыпқа тоздық. Осы орайда ортамызда контент-медиа бағыты бойынша бірінші орын жеңімпазы Софияда отыр. София, енді контент-медиа бағыты бойынша қатысып отырсыз. Жалпы өзіңіз қандай жобаны құрғадыңыз? Және жобаңыздың бағыты қандай тақырыпқа бағытталған? Тиімділігі неде? Менің жобам Safe Cyberspace деп аталады, яғни қауіпсіз киберкеңістік. Қашықтықтан оқыту нәтижесінде ата-аналардың, балалардың интернеттегі іс-әрекетін бақылау әлдеқайда қиындай түсті. Яғни балалардың қандай контент көріп, қандай группаларға кіріп, олардың әрекеті қандай болады, және олардың салдарын түсінуі керек ата-аналар. Және соған байланысты мен ата-аналарға және балаларға арналған киберқауіпсіздік курстарын жасаған болатынмын. Балаларға арнайы оқыту осындай кітаптар арқылы, комикс кітаптары арқылы жүзеге асады. Яғни балдар аудио-визуалды түрде осындай суреттерді қарау арқылы, қандай осындай киберқаһарман ТВ, қандай мысалға оқиғаларға тап болады осы кітаптың ішінде, соны біле отырып, өзінің кибер эмоционалды интеллектін қалыптастырады. Осы өте маңызды болып келеді. Ата-аналарға осындай курс 3 айға, яғни ол номофобияға, фаббингке, яғни игроманияға тап болған балдарды психологиялық тұрғыдан анықтау, ал балаларға осы кітап арқылы осындай кибер кеңістікте қорғану жолдарын үйрету, комикс ретінде үйретіледі. Енді жалпы бұл тақырыпты өзіңіздің серттеп жүргеніңізге қанша уақыт болды? Енді бұл мұндай үлкен дүние екі күнде туа салатын жоба емес, иә? Өзіңіз мүмкін осы салада біраз еңбектеніп жүрген боларсыз. Жалпы киберқауіпсіздік жайлы мен 2 жылға жуық өзім зерттедім. Осыдан зерттей келе мен көрдім, балаларға қауіпсіздікті түсіндіру, яғни интернеттегі қауіпсіздікті түсіндіру өте маңызды. Себебі балаларда киберкеңістікте қауіпсіз деп ойлайды. Бірақ ол олай емес. Ол шетте кибер алаяқтар болуы мүмкін, әртүрлі қауіпті контенттер болуы мүмкін. Және оларды олар шекте алмайды өзін. Олар әрқашанда соны қызық көріп, сол контентке кіргісі келеді. Оны балаларға үйрету өте маңызды. Қазіргі таңда Еуропа елдерінде, ақш мемлекеттерінде осындай арнайы курстар жүргізіледі. Қазақстанда осындай алғашқы болып кітаптарды жасап жатырмын. Қазіргі таңда осы алғашқы 3 данасы, негізі 50 кітап, осындай шағын комикстер жоспарланған. Қазіргі таңда осыны үйрену бойынша мен Корея, Жапон мемлекеттеріндегі танымал комиксист суретшілерінен үйрендім. Осындай комикстер балаларға арналған жасалған. Осыны жасап, балаларға үйрету жоспарда. Енді маған мына кітапша қызық болып отыр. Мұнда менің күн тәртібім деген беті де бар екен. Яғни ата-ана немесе бала өзінің осы киберқауіпсіздікке байланысты күн тәртібінде орын алған оқиғалардың барлығын тізбектеп отырады ғой. Мұның енді балаға тиімділігі неде? Мәселен, бала ол киберқауіпсіздікті ұғынбауы мүмкін, түсінбеуі де мүмкін. Кез келген әлеуметтік желідегі парақшаларға, группаларға ойланбастан кіріп кете береді. Мысалға, мына кітаптың ішінде менің күн тәртібім деген не? Қазіргі кезде балалардың 48% номофобияға тап болады, яғни телефонсыз өмір сүре алмайды. Бұл кітаптың ішінде уақытты тиімді пайдалану, яғни телефонда ойындарға уақыт шектеуін қою арқылы, бос уақытын тиімді пайдалану, жоспар құру арқылы. Осы өте маңызды. Келесі кітапта, егер де мысалға кибербуллингке қатысты осы кітап, яғни буллер болмау жолдары және кибербуллингке тап болған кезде қандай әрекет ету, оны кімге айту керек, ата-аналарға айту маңызды. Өте осыны киберқаһарман ТВ түсіндіріп өтеді кітаптың ішінде, және де осы арқылы қандай әрекет ету көрсетіледі. Ата-аналарға да оны үйрету өте маңызды, себебі көптеген ата-аналар оны психологиялық тұрғыдан білмейді. Мүмкін оның София Каз әңгімемізді жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сауалын тыңдап көрейік. Қайырлы күн, көрермен. Сіз желідесіз. Саламатсыз, қайырлы күн. Сізге сұрағым бар еді. Осы балаларға арналған комикстер өте қызық екен.
осы көмектерді қайдан алуға болады және жалпысы болады ма? Рахмет сауалыңызға. Сауал түсінікті, өзіңізге жолданады. София. Әрине осы комикс кітаптарын сатып алуға болады. Қазіргі таңда осыны баспаға шығару жоспарланған. 50 кітап шыққан кезде кез келген кітапханадан сатып алуға болады. Тамаша, яғни бұл жобаны сіз әлі де өзіңіз жалғастырып, жоғары деңгейде жалғасын табады дейсіз ғой. Тамаша. Сабит Мырза, енді осы орайда өзіңізге сауал жолдағым келіп отыр. Жалпы контент медиа бағыты бойынша бірінші орын алған осы киберқауіпсіздік тақырыбында. Ал енді өзге де орынға ие болған қатысушылар қандай тақырыпта жобаларын қорғап шықты? Және олардың тиімді тұстары неде? Басқа да бағыттағы қатысушылар туралы айтсаңыз болады. Иә, енді мен өзім ұйымдастырушы және осы бастамашы болып жүргеннің өзінде де ана жерде мен смарт IT-ге жақын болғаннан кейін мен IT Smart City бағытында болдым жюри ретінде. Ол жерде мысалға айта кететін болсақ, жақсы жобалар болды. Яғни қазіргі таңдағы ақылды үй, яғни жобасын, прототипін барлығын жасап алып келді. Сол кезде балдар осы материалдарды кесіп, жабыстырып, өздерінің жаңағы Arduino системаларын қойып, одан бөлек балдар очкиді алып келіп, сол очкиге клеймен жаңағы сигналдар беретін барлық элементтерін жабыстырып, сол жерде жобасын жасап шықты. Мысалға жаңа айтып отқаным очки, яғни бұл очки мысалға жолда жүретін жүргізушілерге арналған. Яғни оны кию арқылы сіздің көзіңіз 2 секундқа жуық жұмылып кетсе, бірден сигнал беріп, дауыс шығарып, сізді ұйқыдан оятады. Бұл қазіргі жаңағы дальнобойшықтер дейміз ғой, сол жолда көп жүретін жүргізушілерге өте керекті нәрсе. Егер ол прототип әрі қарай жүзеге асып шығып жатса, ол жақсы көмек береді деп ойлаймын. Мынау алдын ала алуға болатын, яғни қауіпсіздікті жолдағы. Одан бөлек жаңағы біздің қалаларда орналасқан мынау мусор салатын, яғни үлкен қоймалар, оларды ол жердің астына салу, немесе сол келген уақытта, адам келген уақытта өзі шығатындай, және оның ішінде келген пластик, жаңағы стекло бөлініп тұратын барлығын жасаған прототипін, ол жерге қайттан кіріп, ішінде обработка жасалатын тағы да қосымша генератор бар екен. Сол идеяны жақсы ұнады, одан кейін смарт ферма ретінде жасады. Смарт фермада, яғни малдар өзі, яғни тұрған кезде әрі басты, немесе жалпы төрттілік малдың қалай, қай кезде су ішуі, қай кезде жемнің келіп түсуі, соның барлығы есептеліп ұсынылған. Енді осындай жобаларды... Бұл жобалар жеңіске жетті ма? Жеңіске жетті, грант алды, екінші-үшінші орындар алған, және бірінші орын алған ол жерде жаңағы кез келген жерде, яғни өрт сөндіруге бағытталған болсын, құтқару жұмыстарында керек болатын, болмасы жаңдай адам бара алмайтын жер болсын, сол жерлерге баратын үлкен мобильді робот жасалған, яғни ол барып өзінің көмегін көрсете алады. Яғни ол жерге адам жолай алмайды, бірақ осы машина барып, жаңағы мобильді роботымыз барып, сол жұмыстарды атқаруға болатын ұсыныс болды. Сол жюрилерге ұнап, соны бірінші орынға берді. Яғни бұрада жалпы идея, оны немен жасады, яғни прототипін жалпы әкесеңіз, оны әрі қарай үшін алдағы уақытта жүзеге асыруға болады. InnoFest ол инновациялық, яғни жаңа туынды идеялардың фестивалі болғаннан кейін сол инновациялық тұрғыда да қарап орындар берген болатын тұғын. Толықтыра кетсек, яғни мына контент медиа бағытында екінші орын алған жоба бізде Red Yurt деп аталады, яғни қызыл киіз үй. Сол кездегі балдардың жобасын қарасаңыз, тарихты, Қазақстан тарихын TikTok арқылы түсіндіру. Қазіргі жастарға мысалы кезінде томиристің кирді қалай не істеген сияқты нәрсені осындай заманауи бағытта түсіндіріп беретін жобасын жасады. Сонымен қатар кино видеода да бірінші орын алған жоба, енді төрт тақырып берілді ол жерде: сезім, сағыныш, жел, тағы намыс жігер деген сияқты. Сол кезде сол сезім деген тақырып алған екен, дрондардың махаббаты дейді. Яғни қазір бұл әдейі осы IT өнімімен солардың екі дрон бір бірімен кездесуге барады. Киноға барады, кинода тұпап көрін жетіп, бұл жерде жастардың идеясын өзі соң әдем жеткізді. Соңында сәйбелі болады деген сияқты дүниесін әдем ашып сындырды, солда бірінші орын алған болатын. Осында яғни балалардың осы IT бағытын креативті өнімді жасау арқылы арасында жақсы осындай дүниелер шықты. Одан да көптеген жобалар болды. Сәкенде айтып өтті, мысалы
сайлау жүйесіне қатысты да жаңа жобалар шықты. Қағаз құртпай, смартфон арқылы сайлау учаскесіне барасыз, қағаз емес, QR-кодты сканерліп, керек адамызға дауыс беріп, шығасыз деген сияқты нәрсесі көзде. Енді ондай да керемет-керемет жоба. Автоматтандыру түрі тоже көрсетілді. Яғни бұндай ненің арқасы жобасында көптеген идеялар дүниеге келді. Иә, әрине, расымен келешегін осы IT саласымен, технократиямен байланыстыратын жастар үшін бұл үлкен мүмкіндік. Өздеріңіз айтып жатсыздар, біріне ұсыныс түсіп жатыр, біреуіне демеуші табылып жатыр деген сияқты жобасын әрі қарай жалғастыруына. Енді әлгінде әңгіме барысында өзіңіз айтып өттіңіз, Жандос, біздің де осы салада әрі қарай ұйымдастырушы ретінде, немесе осы жобаға болашақта бір үлесімізді қоссақ деген қатысушылар да болды деп. Олардың талаптары, олардың осы өтініштері негізі алдағы уақытта ескеріледі ма? Осы үздік шыққан қатысушылардың келесі жылы ұйымдастырылатын осы фестивальге ұйымдастырушы ретінде қатысуына? Әрине, ол егер айтып тұрғанда осы біздің командаға қосылайық, осындай жобаларды көрейік, жасап көрейік деген. Бізде кеше жақында Казинновейшн деген үлкен ұлттық агенттіктің жанындағы орталық бар. Яғни инновациялық жобалары қайтарымсыз 20 миллион теңге бере алады. Негізі бізде ол кісілердің белгілі бір себептерге байланысты келе алмай қалды, бірақ келеміз деген ол жерде прототипке, егер прототип көрсетсеңіз, соған 20 миллион, соны уже дамытуға 20 миллион теңге береді. Сол кісілерге қазір бұл инновациядан шыққан жобаларды негізінде салай. Енді қаржылай 500 мың деген енді көп болмауы мүмкін, бірақ дегенмен де одан да көп қаржы керек болатын болса, дайын прототипке инновациялық жобаларға қайтарымыз 20 миллион теңге беретін бізде тағы бір жоба тұр. Ол кісілер соған дайындаймыз, өзіміз бизнес инкубатор арқылы оқытан өткізіп, сертификатымызды беріп, бизнес пландарын реттеп, мен сол Казинновейшн осы Қызылорда облысы бойынша өкілі болып саналамын, сол жаққа келесі жылға дайындайын деп жатырмыз. Яғни бұл да үлкен жастарға деген үлкен мүмкіндік. Негізі қарап отырсаңыз, республикамызда, елімізде қолдау өте үлкен, бірақ оның жолын көрсететін, жолын білмейді жүрген жандар көп, соның жолын көрсету үшін біз осы әкімшілікпен бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз. Бағанағыдай жастары болса біз әрине қарсы аламыз. Қазіргі таңда да келіп үйреніп жатқандар да қаншама. Өйткені бұндай шараларды ұйымдастырудың өзі үлкен тәжірибе береді, үлкен бір өзі дағдыларды игереді. Әрі қарай бізге де ертең ұрпақтар сабақтастығы дейді ғой енді. Біз ертең өскен кезде артымызда біздің шәкірттерді дайындауымыз керек, сондықтан да оларға да есігіміз ашық. Енді жалпы былтыр қатысқан қатысушылар да бұйыл қатысып, жоғары жетістікке жетіп жатыр деп жатырсыздар. София, енді бір білетініміз, сіз былтыр да бұл фестивальге қатысқан екенсіз, е? Бірақ басқа бағыт бойынша. Өз аузыңыздан естіп білейік. Жоба цифрлық өнерді оқыту жайлы болды. Өз жобам өткен жылы қатысқан жобада, яғни цифрлық иллюстрацияларды үйрету бойынша. Мен айтып өткенде өз шеберлігімді Жапон, Корей және де ақш елдерінің танымал иллюстраторларынан үйрендім. Және де оны өзге де жастарға үйрету міндет. Өз білгенімді үйрету бойынша арнайы курс оқыту және де арнайы қосымша арқылы үйрету жайлы өзімнің жобамды қорғаған болатынмын. Енді бұл жобаңыз жалғасын тапты ма? Әрине, қазіргі таңда осы курс бойынша, жүзеге асыру бойынша жоспар бар. Келесі жылы ол іске қосылады. Енді осы орайда мүмкіндікті пайдалана отырып, бізді тамашалап отырған көрермендер, осы инновация, IT саласына қызығушылық танытатын кәсіпкерлер болып жатса, демеуші болуға, демеушілерді қабылдауға әзірмін дейсіз ғой. Енді алдағы уақытта бұл жоба, осынау фестиваль жалғасын табады ма, Сәбит Мырза? Әрине, Құдай қаласы, енді өзім атап өткендей, Қызылорда облысы әкімінің қолдауымен болып жатқан жастарға деген үлкен мүмкіндік бұл. Жылдан жылға балдардың жобалары жақсы деңгейде көрсетіліп келеді. Республика бойынша Астана Хаб, айтып жатқан Казинновейшн, солардың өздерде осы жобаны көріп, қатысушыларды көріп, жобаларын көріп ішіндегі, соның барлығына қызығушылық танытып жатыр. Енді бұл дегеніміз біздің осы облысымыздағы жастарға, балдарға үлкен мүмкіншілік тудыратын жаңа эко-орта. Яғни бұл бұған дейін, жылдың соңына дейін болатын әртүрлі жаңа хакатон, печегуч, әртүрлі осы IT саласындағы мастер-класстар ұйымдастырып, семинарлар ұйымдастырып, кездесулер ұйымдастырып жатамыз. Бірақ енді осы InnoFest үлкен осы сол барлық жиынның бір қорытындысы ретінде жылдың соңында болатын осында үлкен фестиваль. Енді алдағы уақытта әрине келесі жылы қолдау тауып, жақсы тағы да жасалатын болып отса, оны қосымша айта жатармыз.
мүмкіндігінше енді осы қысқа қарай қалдырмай шамалы күн жылы кезде ұйымдастырамыз ба? Енді оның барлығы әрине ГОЗОКУ процестеріне қарай тағы да келіп тіреледі. Ойымызда да бар, может, бірінші және екінші этап ретінде жылда, бір жылда екі рет өткізіп жіберу, оны да ойластырып жатырмыз, қарастырып жатырмыз, қалай болатын. Міне осындай алдағы уақытта жоспарларымыз бар. Бұл әрине уақыттың еншісінде дейсіз ғой. Әрине уақыттың еншісінде. Енді түрлі жобаларға спикер ретінде Жандос Мырза өзіңіз шақырылып, ұйымдастырушы ретінде де жастар өзіңізді танып қалды. Жалпы сыр жастарының осы инновациялық технологияға, жалпы IT саласына деген қызығушылығы қаншалықты деп бағамдар едіңіз сіздіңше? Негізінде салыстырмалы түрде алатын болсақ, осыдан 4-5 жыл салыстырғанда өте жақсы көтерілді балалардың деңгейі. Оған енді кешегі пандемияда әсер еткен болуы мүмкін. Балалар осы уақытында компьютерді шұқылап, интернетті ақтарып, біраз жобаларды жүзеге асыру үстінде. Біз не айтамыз? Мүмкіндіктер өте көп берілетін. Осында әкімшілікпен қолдау беріп тұрса, әкімшіліктен осындай тапсырыстар түсіп тұрса, біз жасауға әрдайым дайынбыз. Одан бөлек ендігі біздің мақсатымыз осы облыстық емес, республикалық немесе халықаралық деңгейге де шығу. Өйткені қазіргі таңда бізде IT парктің тағы жігіттердің өзі Өзбекстандағы IT мамандармен араға көпір салды. Ол кісілер де биыл келгісі келді, бірақ енді уақыттың тығыздығына байланысты үлгермеді. Яғни дәл қазіргі таңда бізде жақсы даму сатысының үлкен бір несіне келе жатырмыз. Енді осы темпті жоғалтпасақ, осындай жүйеге жақсы қолдау білдірілсе, яғни алда үлкен нәтиже жететінімізге сендім. Дегенмен де әлде де айтатынымыз бар жастарға, масылдық көзқарастан арылып, өзіміз үшін өзімізді дамытуды қолға алсақ, онда алынбайтын қамал жоқ деп ойлаймын. Енді салыстырмалы түрде жақсымыз, бірақ әлі де алар белестеріміз алда үлкен, өте көп деп айтқым келеді. Үлкен рахмет ортамыздан табылып, мазмұнды, тұшымды сұхбат бергендеріңізге. Енді бізді тамашалап отырған көрермендер біраз мазмұнды ақпарға қанықты деген ойдамыз. Осы салада жасап жатқан жұмыстарыңыз жемісті, табысты болсын. Аман сау болыңыздар. Неткен соғым, неткен әсім жер едім.
бір өзі деп соға берсін жүрегім. Өзің үшін қайран елім қазағым. Керек болса жанымында үйремін. Ешқашанда қолдан бермес намысын. Әр қазағымына менің жалғызым. Бабаларға сақтап қалған жерімді. Аямайды ұрпақтар алғысын. Қазір жаңа бәрі шүкір ала тәңірім. Армандадың бауыр орындалды арманым. Тұрдың мен ұйықтап олдың бауыр. Аспан ашық жауып кетті жау. Эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Белгілі бір жастан кейін адам ағзасы қартая бастайды. Табиғат заңына қарсы шыға алмаймыз, бірақ бұл сұлулығыңызды сақтап қалуға тырыспау керек деген сөз емес. Себебі ұлғайған жаста қалай көрінетініміз өзімізге байланысты. Төлқұжатыңыздағы жасыңызды жиі қай дене бөліктері көрсетіп қояды. Алдағы бейнематериалға зер салыңыз. Мойын. Бұл дене бөлігі ең көп қозғалады, сондықтан ол бәрінен де тез қартаяды. Оған қоса көпшілік мойында бет секілді күтім қажет ететінін білмейді. Сондай ақ, жылдар өте мойын тұсында май қыртысы жиналуын тоқтатылады, ал коллаген бояуы өндіріледі. Мойын сұлулығын ұзағырақ сақтау үшін бірнеше ережені сақтау керек. Мойынға SPF құрал жағып жүру, күнде мойынды тазалау және сергіту, шалқасымен жатып ұйықтау, бей жастықтан бас тарту, дұрыс тамақтану және белсенді өмір салтын сақтау. Мойынмен бірге кеуде тұсы да қартаяды, себебі бұл жерде тер астындағы май өте аз және әжім мен дақтар бірінші осы жерде пайда болады. Қолда ең көп қозғалатын дене бөлігіне жатады. Ол күні бойы ауру тудырғыш бактериялары бар көптеген заттармен жанасады. Сондай-ақ сумен және тазартушы құралдармен байланыс оның жағдайына жағымсыз әсер етеді. Саусақтары мен қол білегінің сұлулығын сақтау үшін оларға күнде күтім жасау керек. Ылғалдандырушы крем қолданыңыз және әр ыдыс немесе еден жуар алдында қолғап киіңіз. Ал қолда қан айналым бұзылмас үшін жүйелі түрде қиын емес гимнастика жасау керек. Жастың ұлғайғанын тізе білдіріп қоюы мүмкін. Дененің бұл бөлігі белсенді өмір салтын сақтайтын және салмағын бақылауда ұстайтын адам да жылдам қартаяды. Тізенің анатомиялық құрылымы күрделі болғандықтан және үнемі қозғалыста болғандықтан уақыт өте тері сосылып, өзінің тартымды түрін жоғалтады. Су тепе-теңдігін сақтаңыз және белсенді өмір салтын жалғастырыңыз. Шынтақ буынындағы теріде қозғалыс кезінде біресе созылады, біресе қысқарады. Сондай-ақ ол құрғақтыққа және қалыптан тыс пигменттелуге бейім. Шынтақтағы тері ұзаққа дейін әдемі болып қалу үшін оған күнде күтім жасауға тырысыңыз. Ол үшін ылғалдандырушы кремдер ғана емес, шынтаққа арналған маскалар мен скрабтарды да пайдаланыңыз. Мысалы, зәйтүн майы негізінде дайындалған қан скрабын байқап көріңіз. 35 жастан кейін ерін ұштарында жіңішке әжім пайда бола бастайды. Гиалурон қышқылының мөлшері азайып, контур анық емес бола бастайды. Ерін жағдайына зиянды әдеттер, құрғақ ауа және ультра күлгін сәуле жағымсыз әсер етеді. Қадірлі көрермен, әнеміне дегенше жаңа жыл есіктен енгелі тұр. Әр ел өздерінің наным сенімдеріне сәйкес жыл басын түрліше қарсы алады. Қоғамда жаңа жылды таза киіммен, жаңа ниетпен күтіп алу керек және ескіні лақтыру қажет деген түсінік қалыптасқан. Көрермен, өзіңіз осы айтылған нанымға сенесіз бе? Жалпы әлем елдері жыл басын қалай қарсы алады? Бірге көрейік. Жаңа жыл қарсаңында Италияға бара қалсаңыз, қала көшелерінде сақ болыңыз, себебі жергілікті тұрғындар мереке алдында терезелерінен ескі заттарын лақтырады. Басыңызға тозығы жеткен үтік немесе орындық құлап кетуі мүмкін. Абай болыңыздар дейміз. Жаңа жылда қаншалықты көп заттан құтылсаң, келер жылы соғырлы молшылыққа кенелесің деп сенеді олар. Америкалықтар болса, сағат тілі дәл 12-ні көрсеткенде қара бұрыштан дәм татып, келер жылды күліп қарсы алуға тырысады. Сәттіліктің белгісі саналатын ащы бұрыш жаңа жылдың балдай тәтті болуына себепкер болатымыз. Эквадорға бара қалсаңыз, жаңа жыл түні су бар ыдысты сындыруыңыз керек. Олар осылайша ескі жылдың өкпелерін ұмытып, алдағы жылды жаңадан бастауға ниеттенеді. Ал Венесуэлада мереке қарсаңында чемодан ұстап жүру саяхаттауды армандайтыныңызды білдіреді. Яғни болашақта шетел аралағыңыз келсе, бұл күні чемоданмен үй үшін кезуге тура келеді.
Ескі мәдениет ортасы Грекияда отағасы тура 12-де аулаға шығып, анар жемісін қабырғаға лақтырады. Анар дәндері бақшаға шашырап кетсе, сол жылы жанияның табысы артып, тату-тәтті өмір сүретіндеріне сенеді. Жаңа жылды ерекше тойлайтын елдің бірі Эстония. Бұл елдің тұрғындары жылдың алғашқы күнінде орындыққа жеті рет отырып тұруы тиіс. Осылайша жаңа жылда келетін бақыт пен дәулет жете еселен деп санайды. Аталмыш мерекені Болгарияда қарсы алсаңыз, тәтті бәліштерге тоятыныңыз анық, себебі қыздар мейрам күні күміс тиындар мен раушан гүлінің жапырақтары қосылған бәліш пісіреді. Егер гүл қосылған жерінен дәм татсаңыз, өмірлік жарыңызды жолықтырасыз. Ал тиын істесеңіз, бақытқа кенелесіз деген наным бар. Сүйінші сірелі. Жуырда 12-14 желтоқсан күндері Астана қаласында өткен қазақ күресінен әлем чемпионатында жерлестеріміз жеңіспен оралды. Жер жүзінің 40-қа жуық мемлекетінен келген балуандар арасында үздік шыққан Бекжан Төлепов және Теміржан Руслан еліміздің абыройын асқақ етіп әлем чемпионы атағын иемденді. Жылт еткен жағымды жаңалықты қалт жібермейтін біздің шығармашылық топ бүгін сыр спортшыларын студиямызға арнайы шақырдық. Ересектер арасында қазақ күресінен әлем чемпионы Бекжан Төлепов және жастар арасында қазақ күресінен әлем чемпионы Теміржан Руслан. Спорт тарландарын жеңістерімен құттықтап, жылы лебіздеріңізді жолдаймын десеңіздер, мархабат, тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Жігіттер, студиямызға қош келдіңіздер. Марапаттарыңыз, жеңістеріңіз құтты болсын. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Көңіл-күй керемет. Енді біздің аймақтың ғана емес, еліміздің намысын асқақ етіп, абыройын биікке шығардыңыздар. Бұл енді сондықтан барша сыр жұртының жеңісі деп білеміз. Жалпы Астана қаласында өткен әлем чемпионаты қандай деңгейде ұйымдастырылды? Қалай өтті? Әлем чемпионаты биыл ерекше болды. Биыл үш жас ерекшелігінде болды. Ересектер, жастар және жасөспірімдер арасында биыл ерекшелік сол болды және жарыстың ұйымдастыру деңгейі өте жоғары болды. Бұл жарысты Астана қаласының әкімдігі және Қазақ күрес ассоциациясы ұйымдастырды. Жарыстың деңгейі өте керемет. Әлемнің 40 елінен 350-ге жуық палуандар келді, бақ сынады. Қолдан келгенше бар күш-жігерімді салып, алтын. Тамаша. Енді өздеріңіз осынау байқаудан қандай әсермен оралдыңыздар? Теміржан, өзіңіздің көрсеткен өнеріңізге көңіліңіз толды ма? Иә, сол жарыстан үлкен не алдым, үлгі болдым, жақсы мотивация алдым. Құдай қаласы алда қойған мақсаттарыма жақсы дайындық пен деп. Енді қанша уақыт дайындық жасадыңыздар, Бекжан, бұл додаға? Бұл додаға болғанда негізі өзім спортпен айналысып отырғанда 17 жылдан асты. Енді өзімнің карьерамдағы ең үлкен нәтиже осы деп білемін. Мен енді бұл бір айлық, екі айлық еңбекпен емес, 17 жылдық еңбекпен келген нәтиже деп білем. Бұл енді білуімше сіздің алғашқы жеңісіңіз емес, е? Биыл Румынияда өткен додада да еліміздің қанжығасына алтын медальді салдыңыз. Толығырақ айтып өтсеңіз. Румыния еліндегі Константа қаласында қазақ күресінен еріктер арасында әлем кубогы өтті. Сол жерде қазақ елінің намысын қорғап 55 кг салмақта бас жүлдеп қазақтың көктігін көкке желбіреткен кезім ғой. Румыния. Осыдан енді араға 3 ай салып қазақ күресінен әлем чемпионаты болды. Енді ода да Аллаға шүкір сөйтіп көктігін желбіретіп бұйырыпты. Тамаша. Ал Теміржан, сіз өзіңіз қанша келі салмақта бақ сынадыңыз? Мен жастар арасында 60 келі салмақта бақ сынадым. Енді өзіңіздің де жетістіктеріңізге тоқтала отырсаңыз, сіздің бұл спортта жүргеніңізге қанша уақыт болды? Мен 10 жыл болды осы спорт саласында жүргеніме. Аллаға шүкір, ең үлкен жетістігім осы деп білем. Оның алдындарда Қазақстан чемпионатында бас сынап жүрдім. Чемпион болып жүрдім. Тамаша. Енді жалпы қазақ күресіне келуге көп жігіттердің батылы бара бермейді. Бұл сонда ептілікті, сонда яқы талаптылықты, таланттылықты қажет етеді. Енді жалпы еркін күреске келемін деген
жігіттер, азаматтар негізінен қандай болуы керек? Оларға ең алдымен осы спортқа келген кезде қандай талаптар қойылады? Өздеріңіз енді қанша жаста келдіңіздер бұл спортқа? Мен өзім келу ең бірші себебім, өзімнің әкем спортшы болған, және мен Шел ауданы тумасымын. Шел ауданында орталық спорт мектебінде әкем өзі спорттан ұстаз болған, емірші келу себебім өзім енді қанда бар болғаннан кейін әкем өзі спортқа келген, кішкентайымнан бастап өзім бірінші класты бітірместен өзім әкем баста тәрбиеледі, өйтіп спортқа беріп өзі белгілі бір себептен басқа жұмысқа ауысуымен қазір енді басқа салада жұмыс істеп жатыр әкем, бірақ ең бірінші келу себебім өзім әкем деп білемін. Өзі қанда болғаннан кейін одан кейін мәселе ол көп спортсмендер айтып жатсыз ғой енді келу қалай болады деп, ең бірінші қандай адам болсын ниет болса, ниет талап болса барады, және де көп спортсмен аяғынан алмайды ол енді. Көп спортсмендерде белгілі болады, оған өзіндік себептер бар. Сол үшін ниеттенген ниетке аяғынан бару керек. Шамалы сынақтар болады енді алдыда. Сол сынақтардан жеңе білген азамат әрі қарай талпынып сол жетістікке жетеді деп ойлаймын. Енді ұстазы жақсының ұстамы жақсы дейді ғой. Расымен сіздердің осындай биік белестен көрініп, жоғары нәтижеге қол жеткізулеріңіз алдымен сіздерді тәрбиелеген ұстаздарыңыздың еңбегінің жемісі деп білем. Жалпы бапкерлеріңіз кім? Бапкерім қазіргі таңда осы Қызылорда ШВСМ деп айтылады. Жоғарғы спорт шеберлер мектебінің жаттықтырушы Кенейіп Болатбек деген кісі. Ол кісі осы биыл Қазақстан басшысын шығарды осы Қызылорда. Өзіңіз білесіздер, Мақсат Исағұлов деген ағамыз осы, бәріміз бір залда жаттығу жасаймыз, сборларға барамыз, жан жақтарға. Сол Кенейіп Болатбек деген кісі де қазір тәлім тәрбие алып жатырмын, және де біз енді ұлттық құрама мүшесі болғаннан кейін бізді Ғани Келдіғұлов, Ерлан Естек деген өзіміздің ағайларымыз бар ұлттық құраманы дайындайтын. Сол жан жақта дайындаламыз. Негізі жеке бапкерім Кенейіп Болатбек қазіргі таңда. Теміржан, сіздің ұстазыңыз кім? Қасымбек Берік, жастар арасында осы Қызылорда облысында сол кісі тәрбиелеген. Мен негізі Темірбір Жүгенов ауылынан келген Мосеха. Сол кісіге қолына келіп өстіп осындай үлкен дәрежеге жеткізді тренерім. Аллаға мың да бір шүкір етемін, осындай биік белестерге жеткізіп отыр. Енді Бекжан айтып жатыр, осы әкеме қарап бой түзеп әкемнің жолын қуып спортқа келдім деп. Ал Теміржан, өзіңіздің отбасыңызда да осы спортқа жақын жандар бар ма? Менің атам Ермахан үлкен палуан болған, негізі іштен кес болған ғой. Сонымен әкеме айтқан ғой енді, сондай балаңды бер күреске, үлкен спортшы болсын деп. Атама ұқсаған ғой, атамның қаны бар, осындай қанда бар, осындай. Әрине спортқа ерік жігері мықты жігіттер жиі бас сұғады. Жалпы спорттың түрі көп ақ, ал не себепті қазақ күресін таңдадыңыздар? Жақсы сұрақ. Қазіргі таңда көпсі ойлайды, неғып дзюдо таңдамадым, неғып еркін күрес дейді. Қазіргі таңда қазақ күресінің үрібені, яғни деңгейі басқа күрестерден кеммес керінше жоғары. Өйткені қазақ болғаннан кейін өзіміздің ұлттық күресімізге неге айналысып басқа? Әрбір қазақ айналысын деп өзім ойлаймын, айналысу керек деп ойлаймын даже. Қаншама енді қалай айтсам, мысалы біздің ел чемпионатымыз алатын болсақ, ел чемпионатының деңгейі, Қазақстан чемпионатының деңгейі басқа кез келген спорттың деңгейінен өте биік дәрежеде өтеді. Оны енді әрбір қазақ айналысқаннан кейін ол қанда бар, оны ұтудың өзі бізге оңай емес. Бізге әлем чемпионатын алдында бізде өзіміздің облыстың іріктеуі болады, одан кейін Қазақстанның іріктеуі болады. Бізде солардың өзін ұту оңай емес. Енді мықты болса осы қазақ күресімен айналыссын деймін, қандай болсын спортсменге. Теміржан, сіздің бұл спорт түріне келуіңізге не түрткі болды? Енді атам осы ауыр атлетикада бақ сынаған деп жатырсыз. Сіздің де бұл спорт түрін таңдауыңызға? Темірбір Жүргенов дейтін ауыл, Жалағаш ауданының ар жағында. Сол ауылда тек қазақ күресі ғана болды. Қазақ күресін.
кішкентай кезінен бастап сол қазақ күресі ғана қатыстым. Бағымды сынап көрсем дедім. Бағымды сынап көрсем. Сонан соң бұл спорттан әрі қарай басқа спортты таңдай алмадым дейсіз ғой. Иә. Жалпы енді қазақ күресінің бір ерекшелігі сондай-ақ тек ер балалар ғана емес, қыз балалар да бұл спорт түрі бойынша сынға түсіп, иә, бүгінде енді қызылордалық қыздар да абырой жаңағы осы аймағымыздың абыройын асқақ етіп жүр. Енді кеше өткен әлем чемпионатында әйелдер арасында жарыс болды ма? Аха. Биыл әлем чемпионаты тағы да бір ерекшелігі осы әйелдер құрамасы қатысты. Әйелдер құрамасы 4 салмақта бақсынады. Соның 2 салмағында осы қазақ қандасы қыздарымыз бас жүлде алып, көктеміз көкте желбіретті. Сол қазір осы қыздарға да мүмкіндік көп беріліп жатыр. Осы қазақ күресімен айналысуға. Қазір өсіп жатыр енді деңгейі. Енді Бекжан, өзіңіз ересектер арасында бақ сынадыңыз. Жалпы бүгінгі күні өзіңіз оқисыз ба, әлде жұмыс жасайсыз ба? Жалпы қай салада жүрсіз өзіңіз? Мен қазір өзім Алматыдағы спорт Қазақстан спорт туризм колледжін және де Абай атындағы педагогика университетін осы дене шынықтыру мамандығын бітіргенмін. Қазіргі таңда өзім шәкірттерім бар. Жас шәкірттер дайындап. Жағынан өзімде дайындалып жатырмын. Шәкірттерім бар, Аллаға шүкір. Қанша уақыт болды шәкірттер беріп жүрген? Көп болған жоқ. Осы биылдан бастадым десем де болады, қолға алып жақсылап. Енді шәкіртсіз ұстаз тұл дейді расымен, иә? Осы шәкірттеріңіздің де қандай жетістіктерімен мақтанасыз? Енді шәкірттерім бастағаны көп болған жоқ, бірақ енді мен қасымда додаларға қатысып жүрсіз. Додаларға енді қазір енді бірден республика облыс көлемінде емес, бірақ аудан көлемінде қатысып жатыр шәкірттерім. Жақынбек Диас деген шәкіртім бар, Қапан Әлихан. Тағы айта берсем көп, ешқайсысын бөліп жармаймын. Жақсы аудандық қатысқандарына көп болмаса да, ауданда бағындырып жатыр. Ал қыз балаларды тәрбиелейсіз бе бұл спортта? Әзірге маған қыз балалар келіп жатқан жоқ, бірақ келсе міндетті түрде қабылдап тәрбиелеймін. Теміржан, ал білуімше өзіңіз әлі де студентсіз, иә? Әлі мектеп оқисыз ба? Болашақ университетінде оқимын. Қандай мамандық бойынша? Физкультура, спорт саласында. Яғни келешегімді де осы спорт саласымен байланыстырамын дейсіз ғой. Өзіңіз де болашақта бапкер боласыз ғой. Бапкер болам, жас балуандар дайындап, өзім сияқты осы ағаларымызға ұқсасын деп, осы чемпиондар шығаруға тырысамыз. Тамаша. Енді біріңіз 55, біріңіз 60 келі салмақта додаға түстік деп жатырсыздар, сынға түстік. Енді көбінесе мына спортшы үшін салмақ қуу немесе салмақ тастау қиынға соғып жататын шығар, иә? Қиынға соғады. Осы биыл әлем чемпионаты өте ерекше өтті, тағы да айта кетсек, біз қазір біріккен күрес ұйымына кірді. Осына өзі осына сол біріккен күрес ұйымының осы эмблемасы, иә, маркасы ғой. Солардың ұйымына кірді. Баяғыда әлем чемпионаттары салмақты бір күн бұрын өлшенеді дегенбіз. Сағат кешке 17:00-де өлшеніп, ертесіне азанда 10:00-де көрсетеміз. Бізде бір 14 сағаттай жарысқа дайындық болатын, салмағымыз қайтадан қалыпқа келтіру. Мен өзім 7-8 килограммдай салмақ қоямын, 55-ке салмағым негізгі 62-63. Бұл жолы енді сондай салмақтан қудым, бірақ бұл жолғы ерекшелік, осы біріккен күрес ұйымының ерекшелігі салмақ азан сағат 7-де болып, жарыс сағат 11-де болды. Бізге 4-ақ сағат уақыт болды өзіміздің жиналып қалыпқа келуімізге. Бұл өте кері әсерін білдірді мен үшін. Бірінші кездесімде армян палуанмен күрестім. Енді қалай айтсам болады, қол жүрмеді дегендей болады ғой, маған өте ауыр тиді. Енді Аллаға шүкір, бірақ барынша қолдан бермей, енді өзіміздің қазақ елінде, өзіміздің астанамызда болып жатқаннан кейін қалай ол жеңіс беруге болмайды. Барымызға күш жігер салып, бірінші айналымда ауыр болса да жеңіске жеттім. Сол енді бір қиын осы жағдай болып жатыр қазір, азанда салмаққа түсіп қайтадан күресіп кету деген. енді енді кез келген спортшының өзінің көрсеткен өнеріне, сол дода барысында өзінің техникаларына көңіл толмайтын сәттер болып жатады, иә? Енді осы чемпионатта өзіңіздің өнеріңізге көрсету барысында, сынға түсу барысында әттеген ай деген тұстар болды ма? Әрине болады. Өзім енді жарыс біткеннен кейін өз-өзімді ойланамын, жарыс қалай болды, мен мына жерде сенде оны тез ұтатын едім,
таза денеске жетуге болатын еді дегендей қателіктерді артынша қателікке бойысын бай соған жұмыс жасаймыз қателікке өзім әрбір күрескедім оны ұтсам да ұтылсам да мен жарыс біткеннен кейін өз-өзіме сабақ жасаймын мен да Теміржан, өзіңіз қай елдің палуандарымен күрестіңіз және неше айналым болды? Бізде жастар арасында іріктеу кезінде 5 салмақ болды. Сол 5 салмақта мен негізі кеше Қазақстанда талдықорғанда өткен Қазақстанда 55 келі салмақтан чемпион болғам. Сол жастар арасында 2 нөмірден қойды. 2 нөмірден сол біз 60 келі күресетін болдық. 66 келі, 67, 70-ке күресетін болды деген сияқты. Екі салмақтан қосылып, сол үйтіп күрестік. Сол 60 келі салмақтан қазақ палуанымен күрестік. Бірінші қай елдің, айналым. Қай өңірдің палуаны? Семейдің балаша, Шығыс Қазақстан. Сол палуанымен күресіп, екеміздің қайсы салмақты сол алсын деп айтыр. Аллаға шүкір. Тамаша. 55 келі салмақта, одан кейін 60 келі салмақта күрестім деп жатырсыз. Демек, 5 келіні қосу сіз үшін оңай болып тұр ғой? Жоқ, мен Қазақстанға өзім 8 келі, 9 келі қуатындығым. 64-тен. Содан тренерлер 55-ке қудыртатын Қазақстанға. Әлі де негізі қуам, ересектерге де, жастарға да, Қазақстанға. Енді спортшылар сонда яқы рациондарына да асағатты мән беру керек е? Өздеріңіз қалай тамақтанасыздар енді салмақсыздер үшін ең маңызды өзекті мәселе ғой? Мен үшін, өзім үшін ең басты мәселе салмақ мәселесі бат. Мен жарыстағы ең бірші қарсыласым ол салмақ қуу бат. Осы жарыс ерекше азанда өлшенгеннен мен өзім диетаны, диета ұстап өзім салмақты. 20-15 күн бұрын бастап кеттім. Тамақтың өзіме керек құнарлысын ғана жедім. Артық тамақ жоқ. Газированный бәрін тоқтаттым. Дегенмен нәпсі дейтін ұғым бар, иә? Нәпсі. Тәтті тағамды көргеннен кейін ер адам, иә, ол дәмді жегісі келіп жатады. Қаншалықты енді өздеріңіздің нәпсілеріңізге ерік бересіздер? Міндетті түрде осы нақты бір алға жоспар қоясыздар, сол салмаққа жетесіздер ма? Бір салмаққа мысалға настрой беріп, мен осында 55-ке шығамын, осында күнді түсіру керек деген сияқты. Бір апта, екі апта бұрын бастаймыз салмақ қууды. Яғни екі аптаның ішіне нәтиже айтарлықтай. Күнтізбе жасайтынбыз ғой енді, кәлімді ашамыз. Бапкерлеріңіз қадағалап отырады. Бапкерлерімді нұсқау болады. Енді қазір ересектерге күресіп жатқаннан кейін қазір өзім жасым мен 25-ке келе жатыр. Жас балуан емес біз. Ақыл тоқтатқан жаста келіп жатыр енді жаймен. Енді өз-өзімізге енді қалай жүріп тұру керек екенін білетін бала болғаннан кейін, адам болғаннан кейін. Мен өзіме күнтізбе жасадым, осылай қыламын, қандай тамақ ішемін, нәпсімді барынша тоқтаттым енді. Сөйтіп өзің жақсы тамақтансаң, өзіңе де оңай болады ғой, салмақ қууға да, басқаға да. Енді күрестің түрі өте көп, иә? Мысалы, самбо, дзюдо дейміз, қазақ күресі, еркін күрес. Ал бұл қазақ күресінің өзге күрес түрлерінен айырмашылығы қандай? Бізде қазақ күресінің басқа күресі айырмашылығы. Мысалы, дзюдомен алатын болса, дзюдода партер бар және де дзюдо күрес киімінің үлгісі өзі бізде жен шынтаққа дейін болса, ол білекке дейін болады. Өзінің ерекшеліктері бар. Және де ол енді бақ бір-біріне келетін. Біз қазақ күресінің палуаны дзюдоға да көрсе береміз. Дзюдода көрсетін палуандар осы қазақ күресінде де көрсе береді. Яғни ұқсастығы бар, иә? Ұқсастығы бар, бірақ енді ерекшеліктер де ұқсастықтар да бар. Енді күндеріңіздің қанша уақытын шынығуға жұмсайсыздар? Қанша уақыт дайындаласыздар? Теміржан? Осы арнайы күнтізбемен жүреміз деп жатырсыздар ғой, мәселен, рационға да мән беріп дегендей. Уақытылы ұйықтап, настрой ұстап, сөйтіп бір ай бұрын дайындаламыз. Болат ағайымыз бар, Берік ағайымыз бар, барлығымыз бірге жұмыс жасаймыз. Бір ай бұрын болғанда? Бір ай бұрын дайындық болады. Мысалы, бір жарыс келе жатыр, мысалы, чемпионат мергелі жатса, біз оған арнайы
спортивный базалай орамыз, жататын жерге барамыз. Тек ол жерде біздің ойымыз күрес, жаттығу жерде күрес болады. Басқа ол жерде ойламаймыз, қыдыру, артық қимыл жоқ. Тек осы күреске ғана мән береміз. Бізде жаттығу күнделікті 5-6 сағат болады күніне. Азында 2,5 сағат дайындасақ, кешкісін 3 сағат дайындаламыз, сөйтіп күнделікті дайындаламыз. Аптасына 6 күн дайындаламыз, демалыс күн демаламыз. Арасында ортаған күндері, сенбі күндері баня болады, азанғы жаттығуда ұзақтыққа жүгіреміз, мысалы 10 километр, одан кейін біз аяқ қол өзір қатады, жібіту үшін банияға барамыз. Ол банияның өзі спортивный процеске жатады өзіміздің. Еркіндікке ерік бермейміз дейсіздер ғой, иә? Спортшының өмірі де байқасам әңгімелеріңізге темірдей тәртіптен тұратын секілді. Енді жалпы бұл әлем чемпионатына өздеріңіз қанша уақыт дайындалдыңыздар? Қанша уақыттарыңызды жұмсадыңыздар шынығуға, Теміржан? Осы кеше әлем чемпионаты Астанада болды. Астанада 20 күн дайындалдық. 20 күн бұрын сол Астанада жаттық. Касинцада дайындалып, іште сол базада жаңа ағамыз айтып отқандай, спортивный базада сол күнделікті азанда тамағымыз, әбетте тамақ барлығы дайын болады. Бұл бірақ енді 20 күндік жаттығумен келетін нәрсе емес. 20 күнде тек біз сол кішкене ғана дайындық бар, бірақ оның алдында қанша жылдық мысалы әрине тәжірибемен келетін дүние дейсіз ғой. 10 жыл. Теміржан бауырым 10 жыл қатысып жатса, мен 17 жыл. Сол 17 жылдық жаттығудың маңдай терінің еңбектің арқасында келіп жатқан тәжірибе деп ойлаймын мен де. Нәтижелер енді сіздердің әлем чемпионатына алғаш рет қатысуларыңыз ба? Осы уақытқа дейін қазақ күресінен әлем чемпионатында да бақ сынадыңыздар ма? Мен жастар арасында осы жылы болды әлем чемпионаты. Осы үлкен жеңісім. Бірінші рет қатысу. Мен әлем кубына қатыстым, жаңа айтып өткендей, Румыния қаласында. Ол әлем кубығы көбісі шатастырады негізі, қателесіп. Ерекшелігі не деген? Кубок пен чемпионат? Әлем кубы мен әлем чемпионат ерекшелігі. Әлем кубының деңгейі біріншіден әлем чемпионат деңгейіне жетпейді. Сосын оған 20 шақты, 25 шақты ғана елдер келеді. Сосын ол жерге әр елдің, мысалы, әлем чемпионатында тек әр елдің мықты-мықты палуандар келсе, әлем кубына осал емес, бірақ сонда да деңгейлер төмендеу, палуандар келеді. Шамалы деңгейлер төмендеу болады жарысына. Өзінің ерекшеліктері бар оның. Енді биылғы жылды сәтті қорытындыладыңыздар. Сіздер үшін табысты жыл болды, әлем чемпионы деген атаққа ие болып жатырсыздар. Алдағы жылда қандай жоспарларыңыз бар, қандай додаға дайындық үстіндесіздер? Енді сәл демалып аламыз. Үйіміз демалып алып, одан кейін жаңа жылдан бастап жаңа қарқынмен жаңа жаттығу жасап, енді бұнымен тоқтап қалмаймыз. Алла қаласа қазақтың көктің көктей желбіретеміз деген әлі үмітіміз зор. Дайындаламыз әлі. Олай болса үлкен рахмет жігіттер. Алтын уақыттарыңызды бөліп, ортамыздан табылғандарыңызға, тұшымды әңгімелеріңізге, лайым осылай аймағымыздың, еліміздің намысын асқақ етіп, көктуымызды көкке желбіретіп, есімін әйгілі ете беріңіздер әлемге. Аман сау болыңыздар. Рахмет сізге де. Oh,
қаны жүрегім бәрі ұлтымның құмары қыраным барым қазақтың жігіттері бабамыздың көзі қазақтың жігіттері данамыздың сөзі жатқан байға арыған оқ пенен оқа қазақтың құлдары қазақтың өзі жігіттері бабамыздың көзі қазақтың жігіттері данамыздың сөзі жатқан байға араған оқ пенен оқа қазақтың ұлдары қазақтың өзі Ізгілік пен игілік жоқ жерде әсемдік те жоқ дейді. Ұлы ойшыл Сократ. Расында да адам өзінің адамгершілігімен, қайырымдылығымен және адалдығымен ардақты. Сондықтан әркез ардақты қасиеттерімізбен, салмақты ойларымызбен жанымызды нұрландырып, рухани бай болайық. Дәл қазір данышпан ғұламалардың жас ұрпақтың рухани дүниесін дамытуда маңызы зор саналатын даналық сөздер легін ұсынамыз. Арнада ұлылардан ұлағат айдары. Шақ нәрсе адамның қасиеті. Ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. Өзі таза адам өзгеге күйе жаға алмайды. Күйе жағу үшін өзінде күйе болу керек. Шын көңілден айтылған тілекке шындықпен жауап беру парыз. Шешен сол сөйлер сөзден қамалмаса, жақсы сол істер ісін тәмамдаса. Нәрестенің бесігі кең дүниенің есігі. Келген қонаққа достық көңіл, қонақ жайлық пейіл таныту үй үйесінің борышы. Қам көңілдің қайғысына дауа бол, жолда шаршап, шалдыққанға сая бол. Телекөрермен назарына, бүгін кешкі сағат 19-да ұлт саулығы хабары тікелей эфирге шығады. Арқау болған тақырып медицинадағы санавиация қызметінің маңызы. Ал біз ақпаратты танымдық қайырлы күн Қызылорда бағдарламасының сәрсенбілік шығарылымын дәл осы тұстан түйіндейміз. Телеарнамыздың әрбір жаңалықтары мен бағдарламаларын www.kizlorda.tv.kz ресми сайтымыздан тамашалай аласыздар, немесе онлайн режимде де көрулеріңізге мүмкіндік бар. Әрқашан жарқын күндерде жағымды жаңалықпен жолығайық. Амандықта жүздескенше.
heart in the stone. Put up resistance to me, so I let you go. Oh, but the love is such a soul, so sad thinking. I was born, I'll get this right this time.